Батыстың бір қызы болады, менде мына қолыма перчатки киіп, бетіме қара жамылғанда елдің бәрі маған айналып қарайтын. Мен соның өзінен ләззат алатынмын деп. Көрдіңіз бе? Өйткені жай мен өмірде бар екенім, мен өзімнің жанымдағы болып жатқан қиындықтармен бөлісіп, көмек сұрап, айналама жаңағы айтқан кезде ешкімнің аса мән бермейді. А мен қара жамылып толығымен мына қолыма тіпті перчатки киіп, екі көзім ғана көрінетіндей сондай жамылып алған кезде елдің бәрі айналып қарайтын болды. Мені кім екен оның ішіндегі дегендей сондай бір қызығушылық. Соның өзі маған керемет сондай бір мені әсерлендіретін, кәдімгідей маған бір күш беретін деп. Бұл әрине комплекс, өйткені ішкі өзінің менінің төмендігі, самооценка деп айтамыз, өзін-өзін бағалауы, қыздардың мінезіндегі деструктивті олқылықтар көп, тәрбиесіздік деп айтамыз ғой, тәрбиесіз, жүгенсіз отбасына шыққандықтығын тек қана бір өзінің бір ортасында беделді болмаса лидерге айналуы. Қыздарымыздың көпшілігі сол отбасындағы жаңағы жылулықты көрмегендіктен сол ер адамға деген тәуелділігі, яғни құмарлық, ішкі көзсіз махаббаттың құрбанына айналғандар. Былайша айтқанда діни білімі өте төмен. Жалпы бұл идеологияға түсудің өзі де сол мысалға тәуелділіктің бір несі деп айтамыз, тармағы деп айтамыз. Арылу жолы, яғни емделу, ең бірінші өзінің тәуелді екенін мойындау, түсіну және өзінің ортасын табу. Бізде қазір осы тәуелділікпен жұмыс жасайтын орталар көп қой. Психолог мамандар, психиатр, психотерапевттер бар. Рухани адамның жан дүниесін, ішкі кеңістікті кеңейту, үлкейту, былайша айтқанда толтыру, қандай толтыру, яғни бүгінгі заманауи технология болып жатқан жаңалықтарға ұмтылу, яғни іздену, өсу, өзін-өзін өсіру,